Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз жиілік полигоны. Алдыңғы екі сабақта біз бас жиынтық, кездейсоқ таңдама, реттелген қатар, вариациялық қатар, варианта, абсолюттік жиілік, салыстырмалы жиілік деген статистикалық ұғымдармен танысқан болатынбыз. Енді біз бүгін абсолюттік жиіліктің полигоны, салыстырмалы жиіліктің полигоны деген екі жаңа ұғыммен танысатын боламыз. Буындарының абсциссалары варианталар, ординаталар вариантлардың абсолюттік жиілігі болатын нүктелерді қосатын сынық сызық абсолюттік жиіліктің полигоны деп аталады. Бұл жерде міне координаталық жазықтықты тастатын болсақ, міне абсциссасы варианта болу керек x. Ординатасы абсолюттік жиілік n мен белгілейміз. Енді мынандай мысал алайық. Қандай бір бақылау жазды сыныптың оқушылары. Соның ішінде 4 оқушы 3 деген баға алды, 12 оқушы 4 деген баға алды, 9 оқушы 5 деген баға алды деп ойлайық. Енді осының абсолюттік жиілік кестесін құрастырайық. Бұл жерде варианталар бағалар болады. 3, 4, 5 деген бағалар варианталары. 3 алған оқушының саны 4-теу, 4 алған оқушының саны 12, 5 алған оқушының саны 9. Енді осыны біз мына жерде жаңағы 3-те 4, 4-те 12, 5-те 9 деген нүктелерді белгілейміз. 3 деген баға алған оқушының саны 4-теу. 4 деген баға алған оқушының саны 12. 5 деген баға алған оқушының саны 9. 9 деген жерде тұр. Енді осы нүктелерді қосамыз кесінділермен. Түзу сызықтармен қосамыз. Осы кезде пайда болған мына сынық сызық абсолюттік жиіліктің полигоны деп аталады. Салыстырмалы жиіліктің полигоны дегеніміз не? Тағы да бір мысал алып көрейік. Бұл жерде абсциссалар тағы да варианталар болады, дағы ординатасы салыстырмалы жиілік болады. Салыстырмалы жиілік W мен белгілейміз. Мына жерде мынандай жаңағы есепке қосасыз, тағы бір мысал алайық. 3 деген балды 2 оқушы жинады, 4 ұпайды 5 оқушы жинады, 5 ұпайды 3 оқушы жинады деп ойлайық. Енді осының салыстырмалы жиілігінің полигонын салайық. Бұл жерде біз енді салыстырмалы жиілікті қалай табамыз? Абсолюттік жиілікті бөлеміз. 3 бал алған оқушының саны 2, 2-ні бөлеміз. Барлық оқушылардың санына 2 қосылған 5 қосу жерге жазылмай тұр ғой. 2 қосылған 5 қосу 3. Барлық 10 оқушы тапсырған екен. Тест 2 оқушы 3 алған. Енді бұл 2 дегеніміз абсолюттік жиілік. Бұны барлық оқушылардың санына бөлеміз. Барлық бақылаудың нәтижесіне бөлу керек. Бұл 10-нан 2 дегеніміз 5-тен 1. Жерге кестеге жазайық. 5-тен 1. 4-ті бөлеміз 10-ға. 5-тен 2. Жерге жазайық. 5-тен 2. 5-ті бөлеміз 10-ға. 2-ден 1. 2-ден 1. Мен 1-ді 14 көзбен алдым. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 14 көзбен алып отырмын. 1 деген санда. Енді 3 алған оқушылардың салыстырмалы жиілігі 5-тен 1. 5-тен 1 дегеніміз мына жерде. 3-те 5-тен 1 деген нүктені белгілейміз. 4 ұпай алғандарының жиілігі салыстырмалы 5-тен 2. 5-тен 2 дегеніміз 5-тен 2. Келесі 2-ден 1. 2-ден 1 дегеніміз жартысы.
мына жерде 2-ден 1. Енді осыларды қосып, тұра тұрыңдар балалар, мына жерде 4 мен бағаларын бөліп жіберіппін ғой. 3 ұпай алған 2 бала, дұрыс 10-нан 2 дегеніміз дұрыс 5-тен 1. 4 ұпай алған 5 бала. 5-ті 10-ға бөлеміз 2-ден 1. Бұл жерде 2-ден 1 дегеніміз мұнда болады. Келесі 5. Мынау 2-ден 1 екен. 5 ұпай алған баланың саны 3. 3 бөлу 10. 10-нан 3. 10-нан 3. 10-нан 3 дегеніміз мына жерде тұр. 10-нан 3 бөлік. Мынау 5-тен 1 дегеніміз 10-нан 2 бөлігі. Мынау 10-нан 3 бөлігі. 10-нан 4, 10-нан 5 бөлік деген 2-ден 1. Сонда мынау 10-нан 3 дегеніміз мына жерде болады. Енді осы жоғын қосып сызайық. Кесінді мен сызамыз. Түзу сызықтармен сызамыз. Осы пайда болған сынық сызық салыстырмалы жиіліктің полигоны деп аталады. Бұл жерде жаңа варианттар көп болса, бұл жерде сынық сызықтың буындары көп болады деген сөз. Енді бірнеше мысалдар қарастырайық. Математика пәнінен тест жазған 30 оқушының дұрыс жауаптарының саны төменде берілген дейді. 20, мына жерде санамай-ақ қойын, мен астында мәліметтердің жалпы қатарын құрыңыз. Босында абсолют және салыстырмалы жиіліктер кестесін толтырыңыз. Осында жиіліктер алқабын тұрғызыңыз дейді. Енді жалпы қатарын құрғанда жаңа вариациялық қатар құрайық. Бізде 12-ден басталып тұр. 12, 12, 12, шу тұр. 13, 13, 14, 14, 14, 14. Сонан кейін 15, 15, 15, 3, 15 тұр. 16, 16, 16, 17, біреу, 2, 7, 17, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 19, 20, 20, 20, 20. Біз реттелген қатар құрдық, вариациялық қатар. Енді осыдан қарап отырып, варианталардың абсолюттік жиілігін, салыстырмалы жиілігін табайық. Он екінші рет қайталанып тұр. Абсолюттік жиілігі сол 3, 13 2, 14 4, 15 3, 16 3, 17 6 рет тұр, 18 2, 19 3, 24. Енді салыстырмалы жиілігін табайық. Салыстырмалы жиілікті табу үшін біз абсолюттік жиілікті бөлеміз барлық жаңағы оқушының санына. Бұл жерде 30 оқушы бар, 30-ға бөлеміз. 3-тен 30 дегеніміз 10-нан 1. 10-нан 1 дегеніміз 10%. Бұл жерде сонда мына 10%. Мұнда 10%, мұнда 10%, мұнда 10%. Оқушылардың 10%-і 19 ұпай алған, 19 тапсырманы дұрыс орындаған, 10%-і 16 тапсырманы дұрыс орындаған, 10%-і 15 тапсырманы дұрыс орындаған, 10%-і 12 тапсырманы дұрыс орындаған деген сөз. Енді ары қарай 2-ні бөлеміз 30-ға. 2-ні бөліп 30%-ге айландырған, жалпы 100%-ге көбейтеді ғой осыны. Жаңа 30 10-нан 1-ді 100%-ге 10% шығады. Мынау болады жоқ шамамен 6,7% болады. Бұл жерде 6,7%. Мұнда 6,7%. Енді 4-ті бөлеміз
30-ға көбейтеміз 100%-ке. Бұл болады жоқ шамамен 13,3%. 13,3%. 13,3%. Ал енді 6 дегеніміз 6-ны бөлеміз 30-ға көбейтеміз 100-ге. Тең бұл 20%. 20%. Біз абсолютті және салыстырмалы жиіліктер кестесін толтырдық. Енді жиіліктер алқабын тұрғызуымыз керек, жиіліктер полигонын тұрғызу керек. Оны жазу үшін жаңағы кесте бізге керек. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. 12 3 рет қайталанған, 13 2 рет қайталанған, 14 4 рет, 15 3 рет, 16 3 рет, 17 6 рет, 18 2 рет қайталанған, 19 3 рет қайталанған, 20 4 рет қайталанған. Бұл варианттармен жаңағы абсолюттік жиілік кестесі. Енді осының графигін салуымыз керек болады. 12 тапсырманы дұрыс орындаған оқушының саны 3, 13 тапсырманы дұрыс орындаған оқушының саны 2, 14 тапсырманы дұрыс орындаған оқушының саны 4, 15-те 3, 16-да 3, 17 тапсырманы дұрыс орындаған 6 оқушы, 18 тапсырманы дұрыс орындаған 2 оқушы, 19-ды дұрыс орындаған 3, 20 тапсырманы дұрыс орындаған 4. Осыларды қосып, түзетістіктермен қосайық. Бұл не деп аталады? Абсолюттік жиілік полигоны. Абсолюттік жиілік полигоны немесе алқабы. Осы сынықсызса осылай аталады. Енді келесісінде біз енді салыстырмалы жиілік полигонын салуымыз керек. Салыстырмалы жиілік полигоны бізде жаңа процентпен соны көшіріп жазуымыз керек болады. 16,7, 13,3. 16,7, 13,3. Онан кейін 2 3 болатын 10, сосын 10. 6 болады, онсынан кейін ол 20%. 10, 20. 10, 20, сосын 6,7, 10, 13,3. 6,7, 10, 13,3%. Бұл жерде процентпен салайық енді. 12 пай жинағаны 10% екен оқушылардың. 13 пай жинағаны 6,7%. Оның жартысына 5 болады. 6. Бұл жерде 6,7 дегеніміз осы маңайда болады. 14 тапсырманы дұрыс орындаған 13,3. 13,3. Маңайда болады. 16 тапсырманы дұрыс орындаған 10%. 17 тапсырманы дұрыс орындаған 10%. 18 тапсырма дұрыс орындағаны 20% ма? 17 тапсырма дұрыс орындағаны 20% ой. Жерде қайсысы қалып қойды? Мына жерде қалып қойыпты. 14-ті 12, 13, 14, 13,10. Мына жерде 15-ті дұрыс орындаған 10%. 16-ны дұрыс орындаған 10%. 17-ні дұрыс орындағаны 20%. Мына жерде
18-ді дұрыс орындағаны 6,7. 19 дұрыс орындағаны 10%. 20 дұрыс орындағаны 13,3%. Мына шамада деген сөз. Енді осыларды сызықтармен қосайық. Бұл соны не болады? Салыстырмалы жиілік полигоны. Салыстырмалы жиілік полигоны осы сынық сызық. Салыстырмалы жиілік полигоны салған кезде абсциссасына вариантта келеді екен, ординатасына салыстырмалы жиілік келеді. Ол бөлшекпен болуы мүмкін, процентпен болуы мүмкін. Екі мысалда көрсеттік. Ал абсолюттік жиілік полигоны салғанда абсциссасында вариантта x болады да, ординатасында жаңағы абсолюттік жиіліктің өзі n болады. Мен тағы бір мысалды қарастырып көрейік. Әр түсті ойыншықтар жиынтығының 34-ші суретте берілген абсолюттік жиілігі полигонын қолданып, ойыншықтардың жалпы санын, екіншіде әр түсті ойыншықтардың салыстырмалы жиілігін табыңыздар дейді. Бірінші ойыншықтардың жалпы санын табу үшін қызыл ойыншық қанша? Қызыл ойыншық 4-еу, сары ойыншық 5-еу, жасыл ойыншық 8 екен, көк ойыншық 6-ау, қоңыр ойыншық 2 бар екен. Енді жалпы саны қанша деген осыларды қосамыз. 4 қосылған 5 қосу 8 қосылған 6 қосу 2. 10, 20, 25. Барлығы 25 ойыншық бар екен. Екінші. Енді әрбір ойыншықтың салыстырмалы жиілігін табыңдар дейді. Қызыл ойыншықтың салыстырмалы жиілігін табайық. Бізде оның абсолюттік жиілігі 4. Жалпы санына бөлеміз. 25-тен 4 деп қалуға болады. Немесе процентке айландыруға болады. 16%. Сарыныкі. Жалпы 5 сары ойыншық бар. Барлығы 25. 5-тен 1 деп алуға болады. Немесе 20%. Жасыл ойыншық. 8 ойыншық бар. 25-тен 8 немесе 32%. Жасыл ойыншық. Көк ойыншық 6-ау. 25-тен 6 немесе 24% көк ойыншық. Қоңыр ойыншық 2-еу. 25-тен 2-еу немесе барлық ойыншықтардан 8% қоңыр ойыншық деп осылай. Полигон жиіліктер полигонынан қарап отырып, оқып отырып, осындай сұрақтарға жауап беруге болады. Жақсы балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау саламатта болыңыздар.